Я мына жерде мәселелер талқыланып жатыр ғой, бірақ бағанадан мәселе басталғаннан бері, жалпы эфир басталғаннан бері бұл дүниелердің барлығына кішкене өз жеке басым өзгеше бір көзқарастармен қарап отырмын. Ол жерде бір қатысушы бар еді ғой, фәни жалғанда деп, фәни дүниеде деп. Шынымен де, я бұл фәни жалған деп неге атайды бұл өмірді? Өйткені бұның барлығы қазір кешіріңдер қыздар, бірақ өте арзан әңгіме сияқты көрініп отыр. Неге түсіндіре кетейін? Өйткені шынымен де өзекті мәселелер бар, шынымен де тағдырында болмасын деп тілейтін және Алла бетін ары қылсын деп әрқашанда тілектерде айтылатын дүниелер, нағыз соққы, нағыз қайғын не екенін білмеген жандар бәлкім осылай фәнилікке алданып жүретін шығар. Бірақ жеке өзім үшін және де Камила үшін де шығар, қазір енді телевизиялық тағдырымда, жүргізушілік тағдырымда ең ауыр эфирлердің бірі өтіп жатыр деп айта аламын, өйткені жігіттер дайындалды бірнеше апта бойы, осылай бір әзілмен бастайықшы, біз осылай пародиямен жүргізейікші деп. Бірақ біз дәл эфир басталған кезде, құрметті көрермен, сіздерді естімей жатқан жоқ емеспіз, естіп жатырмыз. Және біз YouTube-тағы көрермендердің жазғанынан қалай сонда деп ойланып, тексеріп, осындай ауыр хабардың бар екендігіне көзіміз жетті. Және қазір ресми түрден де шұғыл айтпай кетсек болмайды, эфирдің аяғына дейін шыдайтын және бұны іште сақтап эфирді жалғастыратын жағдайымыз да жоқ, қалай болса да оны айту керек. Және біздің үлкен бір болайық шаңырағының мүшесі, досым, әріптесім Әсел Асқардың бүгін шаңырағында үлкен қайғылы жағдай орын алғанын естіп жатырмыз. Құрметті көрермен, сіздер де жазып жатсыздар, енді Алла баламен сынамасын деп бекер тілек айтылмайды. Қазір Әсел және Әселдің жары, отбасы үлкен сынақтан өтіп жатыр. Дүниеге келген күні кеше ғана бүкіл қазақ елі болып, сүйінші сұрап, қуанып жатқан. Күнде Инстаграмына кіріп, кәдімгі қандай сүйкімді балапан өсіп бара жатыр деп бір сүйсініп отқан ай барыстарынан айрылып қалған жайлы суық хабар келді. Және біз сізбен біргеміз, сіздің отбасыңызбен біргеміз Әсел. Қандай жағдай болмасын, сіздің қасыңызда, сіздің артыңызда біз бармыз, бүкіл қазақ елі бар және немқұрайлы қарамайтын көрермендеріңіз бар. Сабыр берсін, Алла сабыр берсін. Және қазір ешқандай сөз бұл ауыр қазанның орнын баса алмай, түсінем, бірақ дегенменен күш жинаңыз, өйткені сіздің балаңыз бар, отбасыңыз бар. Ешкімнің тағдырына жазбасын деп тілеймін, бірақ дегенменен Алла сынақты тек қана көтер алатын адамдарға береді дейді ғой. Сіз мықтысыз, мен оған сенем. Және періштенің жаны жанатта болатынына ешқандай күмәнім жоқ, өйткені ол шынымен періште. Бұны айтпай кетпеске болмады. Және Әселдің өз парақшасынан алынған бір видео үзінді бар, соны қазір жариялайық деп отырмыз. Камила бармайды. Әрине, ана болғаннан кейін мен еркек басыммен бұл сөздерді айту ерекше қиын. Ана жүрегі қалай ел жүрейтіні де түсінікті, бірақ отбасы деген қайғыда да қуанышта да бірге болатын адамдар.
Өте қиын сөйлеу. Адамның тілегені айтқаны болмайды, Алланың жазғаны болады қалай болсын. Сабыр берсін сізге. Және фуф бір басылу керек. Және сол себептен бәлкім тағдырымыздағы бір ерекше ауыр эфирлердің бірі болып отыр, өйткені қалай болса да бағдарлама адамдарға ақпарат беруге жалпы бір осылай қатысушылардың тағдыры қызықтырған көрерменге солардың тағдырынан баяндау үшін 4 сағат уақытымызды қиямыз ғой, бірақ жеке өмірімізде талай дүниелер болуы мүмкін, жақындарымыздың өмірінде осындай дүниелер болуы мүмкін. Ештеңеге қарамастан осы телевидениеде жұмыс істейтін кез келген әріптесім түсінетін шығар бұл сөздерді. Show must go on деп жалғастырамыз және жалғастыруға тура келеді. Күлгін келмесе де бетіңе күлкіні тағып, қызық болмаса да қызықты болғандай қылып, мәселелер талқылып жатқан кезде өмірлеріңдегі ең үлкен мәселе осы болсын деп іштей тілеп, бірақ кәдімгі бір қатысушыларға маңызды болып жатқан кезде дұрыс бол, маңызды шығар деп басыңды изеп отыруға тура келеді және тура солай жалғастыруға тура келеді қазір. Әсел тағы да жаны жанатта болады. Және Алла сабыр берсін. Жалғастырайық. Және бағдарламаны жалғастыру үшін маған қазір дәл осы тақырыптың жалғасы ретінде келе ме, келмей ме деп уайымдап, не үшін айттың Камила деп кәдімгі біраз ренжіп жүрген Ақанайды ортаға шақыруым керек. Келе ғой Ақанай. Сөйтіп көрерменнің есіне сала кететін болсақ, Ақанай Камиламен таныстықтарының өрбімегенін, тіпті мына жер студияда келіп басталғанына қарамастан, ұсыныстың болғанына қарамастан, ешқалай жалғасын таппағанын баяндап, оның себебін де түсіндіре кетті. Себебі нағыз жылулықты, нағыз махаббатты, нағыз бақытты сыйлай білген бұрынғы қызы екеніне көзі жетті және онымен арақатынасы тоқтағанын өте қатты өкінішті екенін айтты. Және де сол қызды осы студияға шақырды, келмесе тіпті жобадан кетуге де дайынмын деп жариялады. Деп айтып болған кезде, Камила, жалпы сен онымен эфир сыртында да сөйлесіп жүрсің ғой, оны маған жақын адамым айтты деді, ол жақын адам Лара болып шықты. Камиланың сөзінше, бірақ Лара айтады, мен ондай дүниелерді ешкімге айтқан жоқпын. Камила ойынан құрастырып отыр. Содан кейін не болды? Шақырғаннан кейін тілдестің бе? Келу ниеті болып беді? Иә, мен сөйлестім, кешірім сұрадым. Және мен қазір 100 емес, 200%-ке өзіме сендім келгеніне. 200%-ға келгеніне сенімдісің. Иә. Шықырмырза, кешірім сұраймын. Мейірбек шығып кетсем бола ма деп отырмын. Иә, әрине. Сен сөйлестің яғни, ол кісі эфирді көрді. Және сенің айтқан сөздерің қалай әсер етті? Кешірдім, болды, менің де ішімде сезімдер басылған жоқ деп айтты ма, жоқ әлде басқаша? Мен онымен сөйлестім. Сөйлескен барысында енді шындығын айтты. Мен әлі сені толықтай кешіре алмадым деп. Және кешірмейтін де едім негізі де. Бірақ тұрып мамасына рахмет айтқым келеді. Осы мамасы айтыпты. Осылай осылай Ақанайға бар, жақсы жігіт. Сен кезінен бері енді мамасы мен таниды ғой. Саған қамқор болады, бұрыннан бері қамқор болған және дәп осы жігіт саған лайықты деп мамасы айтты кел. Яғни ата-анасының тарапынан қарсылық жоқ? Жоқ. Өз жағынан енді қарсылық бар, бірақ мен жүрегім сезіп тұр қазір келгеніне. Өзіме уверен болып тұрмын келгеніне. Жүрегі келгеніне сезіп? Жүрегіме дүрсілдеп тұрса да өзіме қатты сенімді болып тұрмын келгеніне. Содан бері байланыстасыңдар ма? Мысалы, соны айттың, жарайды, содан кейін хабарластың, ол не келемін, не келмеймін деп айтты. Содан бері біраз уақыт өтті ғой енді. Иә, байланыстым. Кеше әр күні сөйлестік. Кеше сөйлесе алмадық бірақ. А қандай байланыстасыңдар? Яғни бұрынғы қыз бен жігіт сияқты әңгіме ме, жоқ әлде бір қандай градуста болып жатыр? Бір соған таңғалған мандай болады ғой.
кәмде досың мен сөйлесесің ғой. Дәп сондай таныстық болады. Білмеймін неге суық енді ол жақтан. Мен жақтан енді әрине мен барынша жылылығым көрсетіп сөйлесіп кеп отыр. Бұрынғын қайтарым кеп отыр, бірақ бір алдымызда кішкене барьер тұрған. Бір кедергі тұрған сияқты, иә. Жалпы қыз баласын танитын болсам, ол міндетті түрде сенің жағдайды түсінгеніңді немесе түсінбегеніңді тексереді. Не үшін кешірім сұрағаныңды сұрады ма? Және не үшін алдыңғы уақытта эфир сыртында басталған жаңағы ара қатынас не үшін тоқтағанын, соған толықтай өкінгеніне көз жеткізілетін бір сұрақтар қойылды ма? Ол он тарапынан ба? Иә. Иә. Кәмгіде енді ұрысты кәмгіде ұрысатындай жағдай болды. Енді дәл сол кезде өте бір шын айтамын өзімді әлі күнге дейін кешіре алмаймын. Бір өте ауыр жағдай болды. Мен жанында бола алмай қалдым. Сол кезде маған қойылып отқан сұрақтар қазіргі ұрсып тұрып, жылап тұрып айтты. Сен кезде сол кезде мен жанымда бола алмадың сен сол кезде мен жанымда. Мен сені іздедім, бірақ таппадым деп. Бірақ енді білмеймін, барынша жүрегіммен кешірім сұрадым және осы қателігім тағы кешірім сұраймын алдыңда. Ата-анасының алдында кешірім сұраймын. Осы бастан маған бір мүмкіндік берсе, қандай жағдай болмасын, жанынан кетпеуге сөз беремін. Және келгеніне 200% сенімдімін дейсің, иә? Келмесе, келмесе айтарың айтқан. Жағдайды айтып берсем болады ма, қандай жағдай болған? Осыдан жағдайды айтып берсең, демек бір жағдай болды. Келгеніне 200% сенімдімін дейді Ақанай, бірақ бір жағдайды айтып беремін дейді. Қандай жағдай екен, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Бірнеше эфир бұрын Ақанай бұрынғы сүйіктісін қызын эфирге шақырған болатын, ол кезде сөйлеспедім дейді. Содан кейін сөйлескен және қызы бұрынғыны есіне салып жатыр ғой деймін, Ақанай. Қиын кезде сен менің қасымнан табылмадың деп. Не жағдай болды, Ақанай, бізбен бөлісесің бе? Бұрында екеуміз жүр жүрген кезде, мен өзім жұмысымда болдым, ол өз жұмысын істейтін. И сөйтіп күндердің бір ауыр күнде мен оны күнде жұмыстан алып кететін негізі кеп өз басым. Бір сол бір күні алып кете алмай қалдым да жұмыстан. Өзім де ауыр күн болған соң жұмыстан кеш шығып звондап айтқам, осылай осылай мен үйге барып қайта берсем бола ма, мен шаршап кеттім, барып ұйықтай берейін, өзің жете қойшы бүгін неге дегенде айтам. Сөз жарайды деп айтады ол. И сөйтіп түнгі 2-де ұйықтап жатқан кезінде маған звондайды жылап, осылай осылай мен алқаш кет анау мынау деген әңгімемен звондайды да. Алып қашып кетті. Алып қашып кетті деген әңгіме. Су қалай алып қашып кетті десем, қапшығайдың бойындамын, қазір сөйлей алмаймын, тез кеш дейді, дірілдеп кеткен аяқ қолдар. Сөйтіп ол звондайды, мен таксиге отырамын да ұшып келемін. Қапшағайский трасса жаққа келген кезде уже өзі жоқ екен. Сөйтсем оны уже РУВД-ға алып кетіп қалған екен. Сөйтіп РУВД-ның алдына барған кезде мен сағат 4-те сол РУВД-ның алдында болдым. Сағат 10-ға дейін күттім алдында. Ары бері жүріп, өзімді шын айтамын, ашуым қатты кеп кеткен. Сыртқа шыққаннан кейін не болды деп сұраймын, айтпайды. Не болды деп сұраймын, айтпайды. Енді бір ұстаған кезде қолынан сұраймын, не болды деп айтқан кезде жынданып кетті да, ашуланып, осылай осылай мен сенен поддержка күткенім келіп, осылай менен сұрау үшін келдің ба осы жаққа деген әңгімемен екеуміз айырылысып кетеміз. Қырылып ұрысамыз, ұрысқаннан кейін кешке жазады, осылай осылай мен сенімен ешқандай болашақ көрмеймін, болды айырылсайық деп. Сол күйі әңгімені естімей кеттім да, мен айтамын, осылай осылай жарайды, оны айтпасаң айтпай қойшы, не деймін, мен де өзім құс көкірегіме сенім айырылысып кетемін. Сол кезде әңгіме деген мынандай болыпты, оны саяхат жақтан бір таксист алып кеткен кезде тапанша тақаған, Қапшағайский трассасының бойынан апарған, екі жігіт апарған кезде телефон тартып алған, қалтасына ақшасын тартып алған, және бір-екі шапалақпен ұрған да, сондай жағдай болған екен. И сондай жағдайдан кейін мен артынан уже ояна бастадым, кешір деген кезде мен кешірмедім, бәлкім сол. Енді бұл алып қашқан емес қой, бұл тонаған болды. Тонау, иә, тонау ғой сол. Алып қашу деп шатасып айтып кеттім. Тонау болды да, сол тонау кезде мен оның жанында бола алмай қалдым да. Сол үшін мен екінші рет кешірім сұраған деді, вообще кешірмей қойды мысалы үшін. Сол үшін екеуміз айырылысып кеттік. Таптыңдар ма сіз? Таппадық, бардық, заявление жазды ол. Тым болған жоқ, ештеңе іздеген де жоқ мысалы үшін. Сондай болды жағдай. Және сол жағдайдан кейін бүкіл қыздарға да айтқым келеді. Таксиге отырған кезде обязательно номерімді жазып алып қалыңыздар. Аға туысқандарыңызға жіберіп қойыңыздар, өйткені жолда бәрі болуы мүмкін. И сондай жағдайда ешкім жаныңызда табылмай қалса, бұдан да өте ауыр жағдайлар болып кетуі мүмкін. Енді ренжісе ренжитіндей бар екен ол әңгіме, бірақ енді Елнара шынымен келсе, онда өзінен сұраймыз, 200% сенімдімін дейсің, иә? Онда тұр. Елнара студияға келсе, бұрынғы сезімді жаңғыртуға шешім қабылдаса, студияға келсін, келіңіз.
Al ne diyeyim? Rahmet. Allah razı olsun sana. Jettin mi? Rizasın mı? Ханай сен өтіп Камиладан жала жаба бермесеші, мүмкін өзіңнен бір какой-то ошибка кеткен шығар. Неге барлығын Камиладан ғана көре бересің? Сен жаңа ғана Камилаға қарап айттың ба, Лараға қарап? Иә, Камилаға қарсы айттым. Тікен Камила үшін болып тұрған жағдай ғой бұл. Айтып кет, Камила не айтып отыр, мен сол себепті келмеймін деген сияқты. Onda kime aytılgan jok. Bırak. Onun nayakta ujı. Men ötükşi kıldırgan men, Kamila, onu da ötükşi kıldırıp sapsın da sen oyaqtaş. Sinesin be? Jok, bu jerde Kamila kınalı dep oylamayım. Mına jerde, Akanay, eger de kızım kelse, mına jerde seni aktap aluğa bolar edi. Jok, biz kezdespedik, söylespedik dep turasınan aytıp, aytuğa bolar edi. Jene de, Мен мүмкін қызын бір тартынып қалған шығар, өзің сұрадың ба, точно келесің ба, келмейсің ба дегенде, атанан жіберіп жатыр ма деп. Кеше аргыны сөйлескен кезде, я бәрі жақсы келем деп отқан. Бірақ білмеймін мен даже, неге болып аяқ асты былай келмей қалды. Мен өйткені қазір өзім уверен болып отқам, что мен өзім қызыммен отырамын осы жақта депші. И негізі мен бір затты білемін де, бұл өтірік жала жабылған тема айтылмаған кезде бәрі нормально болатынын білдім де мен. Мен білдім, что ол мен кешіретінін білдім, бірақ мен білемін де мынаяқа неге келмегенін. Өйткені қорқады ол. Әрбір үміткер келгеннен кейін қорқады мысалға. Осындай, мысалы Камила басын бастап берді. Мысалға уже мынаяқта сендер басқаша алып кеттіңдер де, оның шыны керек сондай болды ғой. Бүйтті, сүйтті деп қойшы Камила, құдай үшін. Шақ мырза, мен айтсам болады. Микрофонға сөйлесеші Камила, сөйлегің келсе. Жоқ, мен түсінер едім, Камила, мен саған шындығын бүйтіп айтып жүрмін. Мен сені алып келіп, бүйтіп сыртынан түсіріп алып, бір дәлелің болса алып келіп, мен айтып жүрмін. Иә, мен ол қызмен, бірақ ондай дәлел жоқ қой. Неге сендер біреудің әңгімесін естіп кеп мына жаққа шығарасыңдар? Естіген нәрсемнен мен жаза жоқ деп ойлаймын. Мен шынымен нәрсені айттым, бірақ та менің бір зияным тиетті деп ойламаймын бұл дүниеге. Бұл қызға бір жаман нәрсе айтқан жоқпын, қызбен бір нәрсе болды деген сияқты бірнеше айтқан жоқпын. Сен осы даудың басын бастап алдың ба? Мен айттым тек қана, сендер до этого сөйлесіп жүрдіңдер ғой, ақанай, шындықты айтсаңшы дедім. Болды, оған қыздың бір жаман нәрсе болып қалады, ата-анасы жібермей қоятын мәселе болған жоқ қой бізде. Бірақ өтірікші екені ортаға шығып кетеді деп отырсың ғой. Е, Лара не дейді екен? Шақ мырза, мен мына жақта айтқым келеді да, ақанай саған айтқым келеді. Енді бұл ситуацияда енді шынымен де сен артық кетіп жатырсың, өйткені мен түсінемін, басқа жаңағыдай қызбен сен сөйлесіп жүр деп айтса Камила, мысалға өзінің бұрынғы қызы емес, басқа бір даладан басқа танымайтын қызбен сөйлесіп жүр десе күмәні болып келмеуі мүмкін еді. Бірақ ол өзің айтты ғой, ол мына жаққа келіп айта алады, менімен не сөйлесті, не сөйлеспеді деп. Ол бәрібір де әңгіме сол қыз туралы болып жатқанын біліп тұр да, өзі туралы. Потому что ол келе алдында мен басында айттым маған, мен келемін, бірақ мен қорқамын деді. Неден қорқасың? Мен сөзбен жеп қояды деді. Мысалға, ол да мысалға бүкіл 19 миллион халықтың алдында позор болуға қорқады да. А сендер сол адамды позорын шашып тастайтын адамдар ошақта отырсыңдар да, мысалға. Өйткені шындығымен де сондай. Камила басын бастап берді, өтірік әңгімені бәрі алып кетті. Бағанан бері менің темам талқыланып отыр да. Ақанай, ол жерде барлық жаман сен емес, мен болып жатырмын ғой. Мысалға қыз маған келмейді, саған келеді да, мысалға. Мен мына жақта жақсы, мен ақ сондай болайыншы деп мына жақта мен көміліп жатырмын. Саған қатысы жоқ, оның сенің қызыңа қатысы жоқ. Бұл жерде Камила да болуы мүмкін, екеуің де мойындамадыңдар ғой. Егер сен шынымен де Ақанай жайлы Камилаға сондай ақпаратты жалғаннан таратып Камила соны айтып берсе, иә, онда сен. Бірақ сен жоқ, ондай болған жоқ деп отырсың. Өйткені Шақ мырза, мен біліп тұрмын ғой барлығын. Мен бір жаманатты көріндім ба, ол халыққа, ол жаңағыдай оңайырақта жаман адамды осы жаман деп айта салу, солай оңайырақта оларға көзіне көрініп қалған. Көрерменнің тең жартысы тура сондай жаман ретінде Камиланы көріп отыр. Жалпы айтамын да, былай негізінде шынайы қадам жасап, менің шынымен де жүрегімде осындай кісі бар екен, оған ұқсайтын жанды іздеп көрдім, бірақ таппадым. Мен түсінуім бойынша сол қызбен мен бақытты боламын деп айтқан сөздерден кейін, алдына айтқан сөздерден кейін өйтіп бір нәрсені ортаға шығарып аяқтан салудың керегі жоқ. Негізі шынайы бақытты болуға әкеле жатқан жастарды алдын ала байлап келе жатқан қызды сендер ойларын өзгертіп осы жерде әкемеуге бір себеп болып отырсыңдар. Бұл өте қате. Шынайы бақытқа келе жатқан адамдарды біреу өтірші, біреу алаяқ қылып тастаңдар сендер. Не, Нұрлан, неге сен бұл жерде Камиланы кінәлі қылып жатсың? Мүмкін кінәнің бәрі Ақанайдың өзінен шығар. Мен де ана қыздың орнында болсам, мынандай Ақанайдың иттік мінезіне қарап, мен де келмеуші едім. Мінезі қандай? Жоқ, сен қарашы,
Ya bu жерде пікір таласамыз, я қатты айтамыз, бірақ сен білмейсің ол негізі. Ол қызбен арақатынасы қандай болған? Білмейді. Ақанай қыз жаңа көрдің ғой қандай реакция көрсеткенін Камилаға. Сен жігіттер сыйлау білмейсіңдер сендер. Ол поэтому осы жерде сондай реакция көрсет. Сыртта олар арақатыныз күшті болды, просто бір нәрсе деп ғана. Мен жігітті сыйламайтын не істеп жатырмын, Нұрлан, айтып берші соны. Сен бәрін істеп отырсың. Жаңа ғана айтты ғой өз қараш. Сол қыздың ата-анасы, мамасы мені таниды, қызға айтқан бар деп айтып отыр. Е, мына жерде осы тақырып шатты, қыздың ойы айнып қалады. Кім кінәлі бұл жерде енді? Камила ма, сол кінәлі? Негізі Ақанай ондай жігіт емес, өзің қызын жаңағы жер қылатындай ол. Оны ана жақ айтты, оны ана жақ айтты. Любом случае қорғау алады. Бұл мәселе бұдай емес деп ойлаймын мен. Мәселе бұдай емес мүлдем. Ақанай қазір өзінің бұрынғы таңдауында жер қып отыр ғой. Өзінің қызын ғана емес. Таңдауы болғанда түсіндіріп айтты ғой, не үшін олай болып тұрғанын. Негізі бағана Лараға жақтасқан болатын осы әңгіме, әлде сол пікірімде қалам, бірақ қазір Ақанай ортаға шыққаннан кейін қаз айтып отырмын ғой, түсіндіріп отырмын. Ақанай ортаға шыққаннан кейін қыздарды кінәлеп отыр да, қыздар арасында әңгіме жүре береді. Бір-біріне не айтса да олар өздері шешіп алады. Бұл жерде сен қыздарға бір нәрсе почва тастаған болып тұрсың ғой, осындай әңгімені айтып. Сен вообще нең бар еді сыртта сөйлесіп жүрген қызыңды осы жаққа айтып, нең бар еді? Осы жерге келіп айтсаң, Мадина, Мадина, сен бір қызға айтқансың, и сол өсек тараған барлығына. Мадина, фактон со, Ақанай сөйлеспеген эфирде тұр, соны бұл жерде әңгімен бәрін бастаған кім? Камила бастады өзі. Сен қызымен сыртта сөйлесіп жүр екенсің, жала жапты, содан кейін Ақанай жынданып кетті тұр ғой. Неге жала? Неге сендер әлі оны жала деп айтып жатырсыңдар? Жала шығарайын, сен дәлел бар ма? Лара мен кім сөйлесті? Лара мен ешкім сөйлескен жоқ. Лара екеулерің өз араларында сөйлесіп алдыңдар, мына жаққа бір нәрсе келіп шығара салдыңдар. Мына жерде Ақанай отыр, іші күйіп отыр, өртеніп отыр махаббаттан. Неге олай болып қалды деп? Мына жақта бөшаймен сөйлесіп жатыр деген ол келмеуге себеп емес ол мына жақта. Ол жаңа жала жапқан жоқ, Камила ештеңе деген жоқ қой оның өткен махаббаты туралы. Ақанай орнынан тұрып айтады, кешір мені, мен сені жақсы көремін, мен саған үйленемін дейді да. Ол сөз естігеннен кейін қыз ойлайды, я шынымен де мен кешірейін, маған деген ой бар шығар дейді да. Бір екі сағаттан кейін, либо бір екі күннен кейін уже басқа әңгіме болады. Жоқ, неге Камилаға барып? Қыздың ойы өзгеріп кетеді одан кейін. Жоқ, қыздың ойы өзгеретін ештеңе істеген жоқ қой мына жақта. Бала қазір махаббаттанса, сүйгісі келіп тұр да, бірақ бұл жерде сөйлеп тұрсыңдар да, өтірік жала жауып ойын айнытасыңдар, түсінсеңдерші кішкене сендер. Мүмкін Ақанай өзі бірдеңе деген шығар қызына. Содан кейін неге Ақанайды кінәламайсыңдар сендер? Неге Камила барлықтарың жала жауып отырсыңдар? Егер қыз келгісі келсе, Ақанайды шын жақсы көрсе, ештеңеге сендердің сөздеріңе де қарамай келетін еді. Значит, қыз Ақанайға кішкене болса да андай не күдігі бар және де сезімі осы күнге дейін өшіп қалған. Бірақ бұл жерде біз кешірім мәселесі ғой, Балназым, сенің сөйлейтін ретің келген сияқты, иә, Балназымға микрофон жеткізсең. Мысалы, Дәулет саған келді, иә? Сен де кеше айттың, яғни бір жоқтан гөрі иә деп жауап беру ықтималдығым көп деп, иә? Бірақ тура осындай жағдайда, мысалы, Дәулет сені солай шақырса, сен оны әлі кешірген жоқсың, бірақ Дәулет қатысушы кешірім сұрап эфирде сені шақырып отыр, келер ме едің? Және мысалы тура сол Дәулеттің қасында ой, ол Балназымен бұрыннан бері сөйлесіп жүр деген бір қатысушы ақпарат шығарса, келуге кедергі болар ма еді сен үшін? Сезімім бар болса келуші едім. Сол сияқты Ақанай, Камиланы ешқалай кінәлаудың керегі жоқ. Неге сен атылып отырсың? Байқұс, кеше Еркебұлан сөзіне жылады, сендер өзі түсінесіңдер ма? Қыздың көз жасына қалу дегенді, ол қандай үлкен ертең жауапкершілік, ертең сендер соған жауап бересіңдер. Сен жаңа қатты айтпасаң, бүгін үйге барады да жылайды, былай да көріп тұрмын, кінәлі болмаса да жылайды. Сенің қызың келмегені ол саған деген сезімі қатты болмағаны Камиланың кінәламауы үшін. Иә, мен де ойлаймын, Нұрлан. Блин, ойымды шатастырдым. Мына жерде мысалға Ақанайды жақсы көрмесе де, жақсы көрсе де, барлық шындығын айтып, міне сезім бар, сезім жоқ деп айтуын реті болар еді. Себебі бүкіл халықтың алдында Ақанай оны жариялаған, айтқан, шақырған. Және де мына жерде осы отырғанда тоже бір тема шыққан, Лара, Камила айтқан, Лара, Ақанай екеулерін бір-бірлеріне ғашықсыңдар. Мүмкін осы сөздерден кейін тартынып қалған ба? Сондай бір версиялар бар менде. Жоқ, бұл жерде Балназым айтып отыр ғой, менің жағдайымда болатын болса, мен сезім болса келетін. Конечно, келесің, сен өткен үшінші маусымда қатысушы болғансың. Ал ол қыз бұл эфир деген не екенін білмейді. Мынаяқта сыртты көзден қарайды да, біз бет жазып отырамыз, содан кейін қандай оймен келеді ол? Жоқ, мен мында айта кетсем бола ма? Балназым, сен мына жерде отсылка тастап кеттің да, Ерке оған сен кеше жылаттың дегендей. Мен бір ұрып жылатқандай бір елейтам. Мен просто ақылымды айттым, мен бір сөзбен айтқанда елемен сол жерде дұрыс айтуым керек па? Дұрыс, қыздар, ата-аналармен тұрмаңдар, енелеріңмен тұрмаңдар. Вообще бір сағатта тұрмаңдар.
бөлек кетиңдер деп айтуым керек па сонда? Мен просто өз ойымды айттым. Мен Камилаға кеше одан кейін де айттым. Камила, сен маған ренжіме. Мен саған жаман сөз айтып отқан жоқым. Еле қаралау үшін емес. Сенің просто мына атаңаң мен тұрмаймын деген ойың дұрыс емес. Оны өзге жанадан кеше. Сен өзіңнің қызыңа соны үйретсең, ерке болады. Болашақ әйеліңе соны айтасың. Сен Камиланы жөндейтін ешкім емессің. Оның өз ойы бар. Жоқ, жөндету емес. Сендер түсінесің, мен кеше қайталап айтып кеттім. Атана деген ол қан байлық, сендер өздерің байлықтан Ақанайға сұрақтарды қоямыз. Ақанайдың өзі жауап беретін шығар. Жаңа ғана 200% сенімдімін деген. 200% келеді. Мен дайындалып отырғам осы жерде қазір. Елдің бәріне елін арасынан таныстырып, өз бақытыма бастайтын жолға алғашқы қадам жасауға деп. Өзі не ойлайды екен? Неге Элинара келмеді? Ақанайдың бұрынғы сүйіктісі, бұрынғы қызы Элинара студияға келмеді. Ақанай шақырды. Қыз келмеді және Ақанай оған кінәлі Камила деп айтып отыр. Білмеймін. Мен бұны мен толықтай келсем деп айта алмаймын. Қатысушылардың пікірлерін тыңдай қарай. Мадина? Бағанда рекламаға дейін сұрақ қояйын деген ғой. Ақанай туралы айтып жатыр ғой. Білуімше Ақанай 5-ші маусымға келген кезде үміткер болып, менің қызым тұрмысқа шығып кеткен, содан кейін келдім деп айтқан болатын да. Енді қазір келіп, я тұрмыс алып қашып кету туралы әңгіме болды да. И аяғында сөзін өзгертіп, қорқыту деген әңгіме болды. Пышақ тақап қорқытқан сияқты болды деді. YouTube-та пышақ тақау туралы сен тоже әңгіме айтқансың. Қайсы реалистично деген кеп тұр да, екеуінің қайсы дұрысы және де қыздың келмеу себебі Лараның ғашықтығында, Камиланың әсерінде емес сияқты, тек қана қызды алып қашқан, просто Ақанай қызды шақырып алу үшін осы әңгімен жауып отыр да, и қыз алып қашқанның әңгімесін шығарған эфирде қаламайды да, содан ұялып намысын көрсетті, намыс оянып келгісі келмей тұрған сияқты, осы жерде сол талқы болған. Пышақ туралы әңгіме болды ма не? Тапанша. Даже осы кездің өзінде де әңгімен бұрмалап айтып отырсыңдар да. Мен тапанша десем пышақ. Камила ханым, Ақанай жауап бергенше бір ғана түзету енгізе салайыншы. Ақанай және менің арамда ғашықтық сезім деген әңгіме қозғамай қойсаңыздар. Ақанай енді айтып отыр. Шынымен де сен 5-ші маусымда үміткер болып келгенде алып қашып кетті деп айтып едің ғой. Жоқ енді это не. Сол кезде жаңағы қорқыту болды деп айтсаң, қазір айтқаныңа сенетін едік та? Қазір қорқыту деп айтсаң. Жоқ, үміткер болып келген кезде мысалы қызымды алып қашып кетті десең, демек қызыңды алып қашып кетті және ол тұрмысқа шықты да, балалы шағалы, үйлі баранды болып, бақытты келін өмірін сүріп жатыр деген сөз. Енді ол басқа қыз ғой, алып қашып кеткен қыз ол вообще басқа қыз. А бұл танысқан мен басқа қыз бұл. Мен получается бір қызды алып қашып кеткен басқа қызбен танысамайды деген сөз емес қой. А, демек сен оның ол қыздың аты Айсұлу еді, бұл қыздың аты Елінара. Мысалы, мен сол кезде атымнан дейін айтып кеттім сол кезде. Осылай болған алып қашып кеткен деп. Бірақ ол алып қашып кетті, ол кәдімгідей оны алып қашып кетті, ол үйленіп кетті. А бұл кезде просто айрылысып кету, не үшін айрылысып кеттік мен соны түсіндіріп бердім, Мадина, егер де нақтылай естісең. Қайсысы соңғы ара қатынас болған е? Соңғысы қайсысы болды, үміткер болып келмей тұрып? Аружанға мен келдім ғой үміткер болып. Оның алдында Айсұлу деген қызбен жүрдім. Оны алып қашып кетті. Олмен айрылысып кеткеннен кейін, олмен алып қашып кетті. Одан 2 ай өткеннен кейін мен Аружанға келдім. Аружанмен таныстық тоқтады бізде. Аружанмен таныс тоқтағаннан кейін примерно бір 3 апта или 1 ай уақыт шамасында мен сол қызбен таныстым. Сол қызбен жүріп кеттік сосын. Аха. А, бұл Аружанмен таныстық болғаннан кейін басталған. Елінара үміткер болып келгеннен кейінгі жаңағы таныстығыңыз, иә? Иә. Және ол тоқтады қатысушы болмай тұрып, иә? Қатысушы болмай тұрып, примерно бір 2 ай болмай тоқтап қалды ғой. Сен қайсысымен бір колледжде оқығансың? Аружанмен оқыдым ғой, Камила ханым. Ал қызыңмен? А, онымен де оқығанбыз, иә. Қайсысымен? Айсұлумен. Айсұлумен? Иә, алып қашып кеткен қызымен. Онымен бір колледжде оқыдық, онымен жүрдік, потом оны алып қашып кетті. Оны сұрап отқан себебім, Аружан айтқан еді ғой енді, бұрынғы қызы болған Ақанайдың жалпы бәріміз бір колледжде оқығанбыз деп. Демек, иә, бұл жауабың жалпы растап тұр. Абылай? Мына жерде Шақмырза айтқым келіп отырды, Лара, сен неге сезімің жоқ деп өзіңе көп алып отырсың? Сен неғып Лараға тіреліп қалдың, Абылай, бүгін? Біреу жаңағы саған гарының шешіп қойса кішкене, бүйтіп өзіншелігіңді үйтіп. Жоқ, ол тоқтайтын Лара. Келмейді ғой, үміткер де келіп жатқан жоқ, нетіп жатқан жоқ. Сен, мен сендер түсінбедің, оның неге маған сезім болу керек? Мысалы, мен жаңадан бері деген жоқ. Жаңадан бері, Абылай, мен сен 4-ші рет уже келіп Лараға тақап отырсың, сен өзіңмен өзің. Ал сен неге Лараны сондай қатты жақтап отырсың? Камила хан, маған ғашық емес, мен оған деген бір
тәте жанына кеп. Сен қызық екенсің, жалпы біреудің рас өтірік айтып отқанын нақты білесің. Кімнің кімге сезімі бар жоғын оны да білесің мысалға. Камила, сен айтпай тұрып, сенің сезімің бар екен, мүлдем білгенде жоқ қой мысалға. Мен соны қайдан білемін? Мен мысалға сенің бойыңда кімге сезім бар екенін білмеймін. Мадина мысалға айтты, біреуге сезімім бар деп, е? Мадина кімді меңзеп тұрғанын білмейміз мысалға. Ешкім білмейтін сияқты оны. Мен нақты ақтай мына жерде Абылай мен Камиланы айтқан сөзіне кейін өзімнің қызым ойна дегендер көбейіп кетті шот. Мен бір нәрсе түсінбей тұрмын да, Камила ханым, сонда барлығы маған қарсы шықса дұрыс болады да? Сонда бір жалғыз қарап ана сырттан көріп тұр да ол өзінің айтпағанын біліп тұр. Ондай әңгіме болмаған біліп тұрып, сен кенеттен өзіңмен өзің тұрдың да? Жоқ, қарашы, өзіңмен өзің отырдың да? Менде ақанайда сезімім жоқ дейсің бе? Мадина айтты ғой, Лараға ғашықтығынан бөлек. Боптен сезімің болмаса оны жария салып айтудың қажеті жоқ. Өзіңкер күтіп отырмын, Абылай сақтандыру да ол кейін. Сақтандырып отыр өзің кейін. Мүмкін Эльнара келіп қалған кезде сол тақырып барысы мен қоспай қойсын деген алдын алып жатқан шығар. Мүмкін. Сен Абылай мен де мына мысалы Камиладан кейін Лараның атын қосып жіберді ал мысалы ар жақта құдай біледі мына эфирден кейін шыққан соң не болатынын вообще. Лара, бұл жерде барлығы саған қарсы шығу керек деген мәселе емес. Бірақ неге Ақанай бұрын соңды осы студияда ешкімді дәл сен сияқты қорғаштамаған? Енді мені жақын тартады. Қызғыштай қорғап отырды. Қоймай-қоймай, соған мен таңғалып отырмын. Неге соншама? Камила ханым, айтып кетейінші, Ақанай екеуміздің сыйластығымыз өте күшті да, мысалға. Енді Камила екеуінің де араларында сыйластық болған жоқ деп айта алмайсың. Бірақ мен Лараға жала жапқан жоқпын. Жоқ, сен жала жапты, кім жала жапты, кім өтірік айтты, рас айтты, сен білмейсің ғой. Жоқ, сен бір детектор ұлжы емессің, мысалға, енді... сенің бір көріп келдік қасиетің жоқ, Ақанай, мысалға, білмейсің ғой. Жоқ, енді сеуге болмайды ғой, мысалға, просто бір адамдардан естіп қалдым деп алып кеп, мынаяққа бір банк еткізіп жария салуғаш, ол мысалға, мен мысалы ол шындық болса мен күйіп піспейтін едім, былайша ол өтірік болған соң мен күйіп пісіп жатырмын. И менің расымен де мынаяқта шын қаным. Сен оның өтірік екенін қайдан білесің? Мен түсінбеймін. Мүмкін Лара өзінен өзі отырды да, мысалға жаңағы гүл беріп жүрген жігітпен, а давай біз Ақанайды шеттетіп тастайық, мен барайын, мен мысалға деп отырмын, олай емес. Давай біз Ақанайды шеттетіп тастайық, бұл жаңағы махаббат үштігі болмасын, мен Камилаға барып айтайын, Ақанай өзінің бұрынғы қызымен сөйлесіп жүр екен, мүмкін сол кезде Камиланың көңілі суып, саған көңілі аударар ма екен деген мүмкін жоспары болған шығар, сен білмейсің ғой. Менің сенің қазір Лараны қорғаштап отырғаның менің бойымда қандай күдік ұялатып отырғанын білесің бе? Сен расымен де Лараға сондай әңгіме айттың және артың ашылып қалмас үшін қазір Лараны барынша қорғап отырсың деген ойға келіп отырмын, білмеймін. Қателесуім де мүмкін, бірақ қорғаштауың сондай ойға келтіріп отыр. Иә, yeah, Лара өзі айтыр. Камила ханым, егер де дәл сондай жағдай болса, мысалға Ақанай жаңа айтты ғой, Нұрсұлтанға айттым, немесе Айгерім де айтты ғой, маған да сыр ретінде айтқан еді деп, ол сөйтіп өзінің артын қорғап шыға алатын еді ғой, мен Лараға сыр ретінде айтып едім, Лара сен неге өйтіп айтып отырсың деп, мен де жауап қойдым ғой, мүлдем ол туралы әңгіме болған жоқ деп. Мүлдем ешқандай әңгіме ондай болған жоқ, мен айтқан жоқпын дегеннен кейін не істейді енді? Бұл сені, жоқ, Лара өтірік айтып отыр, негізі мен қысым жайлы айтқанмын деп айтпайды ғой мысалы. Деп айтуына да болады ғой, бәрі айтып отыр, Нұрсұлтанға айттым, Айгерімге айттым сыр ретінде. Бүйтіп айтса сен өтірікші болып қаласың ғой. Енді одан мені өтірікші қылмаудан ешқандай пайда жоқ қой, Камила ханым, мен соны айтқым келіп отыр да. Мен оны қорғап өтірікші қылып шыққаннан. Нақты оның қандай пайдасы бар екенін мен екінші рет айттым ғой жаңа, міне. Ақана итак арты өзі ашып мойындаған адам емес па? Өзі итак Нұрсұлтанға Айгерімге айтып, өзі мойындап осы жақта айтып тұрған адам емес па? Бәрі бірдей. Хронологияға сүйенсек, сен бірінші айттың. Мүлдем мен Ақанай және бұрынғы қызы туралы тіс шарып айтқан жоқпын. Тек қана Ақанайдың саған сезімі бар деген әңгіме ғана болды дедің. Енді оның артынан Ақанай жоқ, мен Лараға бұрынғы қызым жайлы айтқанмын, бірақ сөйлестік деп айтқан жоқпын десе, демек сенің өтірігіңді шығарып қояды. Түсінесің бе? Оны түсіндім, бірақ бұл жерде менің айтқым келетіні, тек қана жаңағыдай барлық қатысушылар бір жақты ойлайды екен, мен өтірікші деп ойлайды екен деп барлығына сеніп, ал менің сөзім өтірік дегенге де мысалға дәлел жоқ. Бұл жерде сені ешкім өтірікші деп жатқан жоқ. Қарашы, сенің айтқаныңда ойлауға болады, бірақ былай да ойлауға болады. Мысалы Камила отырды және Ақанай жаңағы ұсыныс жасаған кезде қатты қуанды, Ақанайдың тарапынан бір қадамдар күтті, Ақанай пысқырған да жоқ, ешқандай қадам жасаған жоқ. Камиланың ішкі бір эгосына бұл соққы болды. Қалай сонда маған Ақанай қарамай, не деген сөз бұл деп отырып отырып өзінің құрбысын қолданып, маған біреу бірдеме деп айтқан деп таза әйелдік қыздық бір
kek kaytaru funksiyasını iske kosıp, естімегенді естідім қылып, ертең қызың келетін болса, біліп жүрсің, бұлар баяғыдан сөйлескен, ақанай шірген бала, ол бүкіл шарттарды бұзады, ол ешкімді жаңағы пысқырмайды деген сияқты, кегін қайтарған шығар, қайдан болады? Мысалға, Шах Мырза, ол үшін неге өзінің жан құрбысын қолданады мысалға? Кез келген басқа қатысушыны қолдануға болады, немесе Ақанайдың өзін қолдануға болады. Өйткені... Ақанайдың өзі маған айтқан, бұрынғы қызмен сөйлесіп жүрмін деп, Ақанайдың мүлдем дәлелден бесет онда. Өйткені... Неге үшінші адамды қосады бұл жерге? Және Өйткені... факт бойынша сөйлейтін болсақ, бұл уақытқа дейін Камила бұл студияда бірде бір рет өтірік айтпаған, ал Ларадан ондай дүниелерді байқағанбыз. Лара бір рет ұсталып қалды, ал Камила әлі ұсталған жоқ. Ұсталған жоқ әлі. Камила ұсталған кезде Ларамен бірдей болатын еді. Өйткені айтайын ба неге? Құрбысын осындайға қиып отса, демек бұл рас деген әңгіме туындау үшін құрбысын құрбандыққа шалу керек болды. Яғни шындыққа көбірек жанасу үшін құрбысын қолданады. Құрбысы да таңғалып отқан шығар. Бірақ бір факт. Ақанай келмесе жобадан кетем деген. Не істейді екен? Жарнамадан кетем. Келуіне 200% сенімді болған Ақанайдың Эльнарасы келмеді, себебі Камиланың айтқан сөздері деп отыр. Қазір енді Ақанай өзін естейді екен, оны өзінен сұрайым, бірақ әуелі екі құрбыға сұрақ қойғым келіп отыр. Лара, мен рас айтып отырмын ғой, я? Сен осы студияда ең жақын құрбым Камила деп бірнеше мәрте қайталап айтқансың. Біз кәдімгідей жақындасып құрбы болып кеттік, дос болып кеттік. Эфир ішінде де, сыртында да, жалпы менің аз достарымның қатарындағы қыз дедің, е? Аз емес, Шах Мырза, жалғыз Камила ғана болды. Жалғыз Камила ғана болды. Ал енді, егер Камила қазір өтірік айтып отырса, жаңағы Камила таңғалып отыр ғой, неге құрбысын құрбандыққа шалады деп. Егер Камила өтірік айтып отырса, не үшін, қандай дүние үшін осы достығын құрбандыққа шалып, сенің көзінше қазір енді нағыз сатқын болып отыр ғой енді, егер шынымен Камиланың айтқаны өтірік болса. Не үшін жасады деп ойлайсың, және достыққа сенесің бе осы? Білмеймін, Шах Мырза. Жоқ, негізінде достыққа сенем. Бәлкім сен досым деп, доңызбен де жаңағы мұңдасыппын деп Мұқағали айтқандай, дәл сондай бір дос таңдауда бір қателіктерім бар шығар? Жоқ, бұл жерде мен Камиланы да кінәлай алмаймын, өйткені ситуациясын түсініп тұрмын да. Бірақ жаңағыдай досым деп, жаңағыдай доңызбен де мұңдасыппын деген мақалды мен дәл осы Камила екеуміздің арамызда қолданғым келмейді. Мен қалай Камиланы жақсы кастингтан бастап жақсы көрдім, сыйладым. Бар уақытта қасынан табылуға тырыстым, басқа қыздармен барлығымен де бірдей араласам, бірақ Камиланың орны мен үшін өте ерекше болды. Сен түсініп отырмын дейсің ғой, не үшін жасаған? Түсіндіріп берші, мен түсінбей отырмын. Жоқ, мен ойлап тұрмын да алдында, аузынан сөз шығып кетті ғой енді. Бір адам маған айтты деген сияқты. Одан кейін ажақта Ақына екеуінің таныстықтары осылай тоқтағаннан кейін, енді шынмен де өзін бір не сезініп қалған шығар деп ойлаймын да, енді өзіне Ақанай бірінші қадам басқаннан кейін күтеді ғой қыз баласы, жүрегімді соңына дейін жаулап алады деген сияқты. Бірақ Ақанай сөйтіп жарты жолда ешқандай жарты жол емес, бастамай жатып ешқандай да әрекеттерге бармай бұрынғы қызын шақырды ғой енді жақсы көремін деп. Содан кейін мына жақта сондай теманы ашам деп солай аузынан шығып кетті да, енді бір адамды айту керек болды да, ал оның алдында дәл менің тақырыбым болып жатқанда жаңағыдай барлығы мені айтып жатты ғой. Мен ыңғайлы болдым дейді. Мен ойлаймын да солай. Демек сендердің достығыңды жаңағы өзінің атын ақтау үшін ғана қолданды деп отырсың. Шах Мырза, шынымды айтсам, енді тоқетері сол ғой. Яғни атымды ақтау үшін, имидж үшін достымды құрбан етті. Мүмкін сондай ортаға жаңағыдай жаман болып көрініп қалудан қорыққан шығар.
Өйткені осы уақытқа Камиланың ешқандай да бір минусы, жаңағыдай жаман қылықтары, әрекеттері жоқ Камиланың. Сол мына жаққа сондай бірінші рет сондай жағдайға түсіп қалғаннан кейін мүмкін басқа адамдардың айтатын сөздерінен халық мен туралы қалай ойлайды деп қорқан шығар деп ойлаймын да. Ал мен сен сондай құрбан болуға дайынсың? Дайынмын дегенде мен егер де дәл сол жағдай Камиланың тарапынан болса, мен еш нәрсе деп айтпаймын, ал басқа адамның тарапынан болса, мен осы жерде барымды салатын едім. Камиланың тарапынан іштеңе болмаса, онда соңына дейін құрбыңның имиджін ақтап, онда «я, айттым» деп айтуға не кедер? Өйткені ол жерде уже Шахмырза ары қарай болмай кетті уже. Мен мына жақта мені жалғыз мен ғана емес, жалғыз халық ғана емес, менің отбасым да көріп отыр. Әр эфирімді қарайды менің. Мысалға алдында да мен өтірікші деп шығып жатыр. Басқа да басындағы эфир басталмай басталғанға дейінгі тақырыптар көтерілді ғой эфирде. Соның барлығын жалғыз мен болсам, жарайды, үндемей ақ қоямын да оны. Жарайды, қатысушылардың да маған пікір ештеңе емес. Сен неге өтірікші атағына ие болып қалдың? Камиланың сыртта гүл жіберіп жүрген жігітімен бір көлікте жүздесіп, ол оны үйіне апарып тастағанын жасырып қалу үшін, яғни құрбыңның атын ойлап өтірікші болып қалдың. Ұйымдастырғанын жасырған үшін деп айтсақ. Жоқ, ол жерде мен ұйымдастырған жоқпын. Ол жерде жаңағыдай Шахмырза сіз айтқандай шынымен де, егер де мен солай айтсам, мен басында мойындамадым ғой, танымайды оны. Камила танымайтын адамдар менің бөлек жаңағыдай інілерім деп, бауырларым деп айттым да, мен солай өзімді былай шығып кетемін деп ойладым да, ал егер де мен соның ішінде Камилаға гүл жіберіп жүрген адам бар деп айтсам, ол кезде барлық қатысушылар бәрі атылатын еді. Камила, сен сыртта сөйлесіп жүрсің деген сияқты. Мен ондай атаққа қалдырғым келмеді де, сонымен мен танымайды оны. Менің ол бауырларым деп айтқан болатын. Ал ол жерде менде бір сұрақ қояйыншы, Лара, мысалға осы жерде әңгіме көтерілгеннен кейін, енді сендер құрбысыңдар ғой, сыртқа шыққаннан кейін Камиладан сұрадың ба, кім саған оны айтып жүрген деп? Мен Камила ханым сыртқа шықпай-ақ эфирде отырғанда айттым. Менің көзімше сұраған. Сұрадың. Камила не деп жауап берді? Айтпайын дедім. Жоқ, енді эфирдің үстінде емес, эфирдің үстіндегі әңгіме ол бөлек әңгіме ғой. Мысалға жарнама кезінде эфир біткеннен кейін қатысушылар енді бір-бірлерімен сырласасыңдар ғой, мысалы Ақерке мен Айгерім бір-бірімен сырласады деген сияқты, иә. Солай шығып кім айтып жүр саған оны деген әңгіме болды ма? Жоқ, айтып отырмын, менің көзімше болды. Мен сол эфирде? Жоқ, жарнама кезінде менің көзімше Жаңылхан, Ақнұр, Ақнұр айтып тұр ғой, және Камила болған кезде Камила маған келіп сыбырлады Лара деп. Содан кейін мен бардым қастарына. Содан кейін жаңағы Жаңылхан, Ақнұр қалай-қалай деп отырған кезде Лара айтты. Үй, айтпайсың ба кім екенін? Кім болса да айтсашы. Жаңа мен Ақнұрға бір таңғалған. Онда неге үндемедің? Ол эфирде емес қой, мысалға эфир сыртында болып жатқан әңгіме болғаннан кейін сен айтсаң болатын еді ғой, Камила, Лара сен ғой деп. Дұрыс айтасың. Және мен де Камилаға қарадым да, енді өзі сұрап тұр ғой, айтпайсың ба десем, жоқ, айтпаймын деді. Өйткені жанымда Жаңылхан, Ақнұрлар отырды да, соны эфирге шығарып жібере ма деп ойладым. Сен ғой айтқан деп айтатын болсаң. Айтқым келген жоқ, мен до конца өзімді кінәлі қылып ұстадым. Мен Лараны мысалы кінәлі қылып неткім келген жоқ та, достығымыз үшін. Бірақ та бұл да бір мойындамағаннан кейін бүгін мен кімнің Ақанайдың сөздері қатты менің мына жеріме келді де, уже неше күн. Сіздердікі қызық екен, екеуіңіз де бір-біріңіздің абыройын қатты ойлайды екенсіздер де. Ал қазір не істеп отырсыздар? Иә, ал қазір не істеп отырсыздар? Түсініксіз. Мысалға мен Камила болсам, Лараның абыройын ойлайтын болсам, айтатын едім, Лара сен ғой айтқан, мойындай салшы деп, мысалы эфир сыртында. Немесе мен Лара болсам, Камиланың жағдайын қатты ойлайтын болсам, мейлі деп мойныма алып кететін едім. Енді білмеймін, өздеріңіз айтып отырсыздар ғой, бір-біріміз үшін қымбатпыз, ойбай мен Камила үшін бәріне дайынмын, сен айтасың мен Лараның абыройын ойладым деп. Бірақ білмеймін, сөйлеген сөздеріңіз басқа, істеріңіз басқа болып отыр. Камила, сен достыққа сенесің бе осыдан кейін? Лара мойындамай отыр. Осыдан кейін жоқ, сенбеймін. Және сен үшін Лара бөлек адам. Бөлек адам емес. Әдемі. Жақсы адам. Не істейміз, Ақанай? Енді әр адамның пікірі өзіне қалсын деген ойдам. Сен Лара жылама ол. Шындықтың жасы, достықтың жасы, басқа достық табылады деген ойдам. Бұдан жақсы. И енді айтқым келіп отыр. Мен шыны керек сенбеймін. Мынаққа жайдан жай бір себеппен келмей қойды деп ше. Оған бір бәле болып, бәлкім білмеймін, үлгермей қалған шығар. Мен бірақ сенмеймін, что просто так ол келмей қойды. Және айтқым келеді, Елнара, қандай ответің болса да маған өтініш эфирге кел айтшы, иә немесе жоғын. Мен айтпаймын, что мен сен жоқ дегеніммен күреспеймін демеймін. Мен қаласаң сен үшін эфирден шығып кетуге дайынмын. Және
айтқым келеді, келесі апта бір апта уақыт күтем, сол уақытта эфирге келмесе, мен бұл жобадан кетем деп шештім. Соны ғана айтқым келіп отыр, және барынша сенемін сен келетініңе, бірақ сен келмесең де мен сен үшін сыртта да күресуге дайынмын. Мен өйткені басқа нақты үміткердің жанын жаралап, ондай күткім келмейді. Және өз бақытым сен екенін білемін, сен үшін до конца күресуге дайынмын. Соны айтқым. Орынды ма? Орынды. Қарсы болғандар жоқ. Бір апта күтуге уақыт береміз. Неге қазір кетпейсің дегендер жоқ, е? Жарайды онда. Орынды деп тауып жатыр қатысушылар, жаңа ғана жерден алып, жерден салып, шайнап жібересіңдер, балағаттап жібересіңдер деген қатысушылар, орынды деп тауып сені қолдап жатыр. Ендеше орныңа отыра ғой, ақын.